Елімізде Армения, Қырғызстан және Ресей мемлекетінен келген көліктердің қатысуымен жол көлік оқиғалары жиілеп кеткен. Сол себепті қазақстандықтар тізгіндеп жүрген шетелдік көліктерді тіркеуге қатысты елімізде жаңа ереже қабылданбақ. Осы мәселе бойынша бүгін біз айтарым бар ток-шоуына сала мамандарын студияға шақырып отырмыз. Қымбатты телекөрермендер, армысыздар. Сіздермен бірге мен Айнұр Төлеуғалиқызы, ендеше біз хабарымызды бастаймыз. Қымбатты телекөрермендер, аталмыш мәселеге қатысты сауалдарыңыз болатын болса, экранда көрсетілген байланыс телефондарына хабарласыңыздар. Сонымен қатар бізде әлеуметтік желі WhatsApp-та қосулы тұр. Сауалдарыңыз болатын болса, жолдаңыздар. Айта кететін бір жағдай, WhatsApp әлеуметтік желісіне сұрақтар жазбаша түрде берілуі тиіс. Ендеше студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Жанболат Жаншин, Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті әкімшілік полиция басқармасының бастығы. Болатбек Белгібек, Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті баспасөз қызметінің жетекшісі. Қайрат Кенжеғожин, Батыс Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті кедендік әкімшілендіру басқармасының басшысы. Тимур Төлеп, Батыс Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті өндірістік емес төлемдер басқармасының басшысы. Жанақын Тығынбаев, Қазақстан Республикасы сауда және интеграция министрлігі техникалық реттеу және метрология комитетінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің бөлім басшысы. Қымбатты студия қонақтары, қош келдіңіздер. Айта кететін бір жағдай, біз бұл хабарға, бұл тақырыпқа тоқталмас бұрын, осыдан 2 жыл бұрын, 2018 жылдың 29 қыркүйегінде осы мәселені талқылап, тұрғындар арасында ақпаратты таратқан болатынбыз. Дегенмен де жаңа жылдан кейінгі болып жатырған бірқатар заңнамаға өзгерістер енгізілуі мүмкін деген себептерге байланысты, біз бүгінгі хабарға тоқталуға тағы жөн көріп отырмыз. Қымбатты телекөрермендер, сауалдарыңыз болатын болса, экрандағы жоғарғы көрсетілген байланыс телефонына хабарласуларыңызға болады. Алдымен алғашқы сауал. Армения, Қырғызстан, Ресейден әкелінген шетелдік нөмірмен жүрген көліктер саны қаншама, жалпы шамамен болса да нақты деректер бар ма? Қазіргі уақытта бүгінгі күнге біздер полиция департаменті пограничный қызметінің қызметкерлерімен алған мәлімет бойынша біздің Батыс Қазақстан облысына 42 мың. Жанболат мырза, біз тікелей эфирдеміз. Өкінішке орай сізді тоқтатуға мәжбүрмін, өйткені бізбен байланысқа шыққан телекөрермен бар екен. Қымбатты телекөрермен армысыз, саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Сауалыңызды жолдасаңыз. Алло, саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Аха, байланыс үзіліп кетті. Хабарымыз әлі жарты сағат көлемінде жалғасады, сондықтан да біздің байланыс телефонымызды қайта теріп, сауалыңызды жолдауға болады. Жалғастырайық. 42 мыңның үстінде автокөлік кіргізілді Батыс Қазақстан облысының аумағына. Соның ішінде 40 мыңнан үстемі Ресей Федерациясынан, мың жарымдай Армения Республикасынан кіргізілді, және 38 автокөлік Қырғыз Республикасынан кіргізілді. Бұл цифрларды айтып жатыр. Елімізде жол көлік оқиғасы көбейіп кетті дедік. Батыс Қазақстан облысы бойынша жалпы қанша жол көлік оқиғалары тіркелді? Еліміз бойынша 15 мыңнан астам жол көлік оқиғасы тіркелген екен шетелдік автокөліктер қатысуымен. Қазіргі уақытта біздің Батыс Қазақстан облысы бойынша шетелден келген автокөліктер біздің Батыс Қазақстан облысы, Қазақстан Республикасында тіркелмеген автокөліктердің ішінде біздің облыс бойынша 1335 жол көлік оқиғасы тіркелді. Соның ішінде қазіргі уақытта 147 автокөлік бой тасалып, жол көлік оқиғасы болған жерден кетіп қалған. Іздестірілуде. Сонда жазаланбай жатырған бүгінгі таңда да? Көп өте, да. Сол себептен қазіргі мына заңның осы қолдап жатқандары үкіметтің, ол дейді мына автокөліктерді осы Қазақстан еліне, мемлекетіне тіркеуге қойып, сол бағытта біздер өзіміз информация алып отырайық дейміз ғой, сол бағытта анықтамаларымыз болу керек. Мына көлік оқиғаларының болу себебі, біздер автокөліктер біздерде тіркелмеген, олардың иелерін біз білмейміз, олар тек қана сенімхат я страховой полис дейміз ғой. Жақсы түсінікті, бұған әлі де тоқталатын боламыз. Алда уақытта бізбен байланысқа шыққан телекөрерменіміз бар екен, сауалына кезек берейік. Алло, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Сауалыңызды жолдасаңыз. Қайдан хабарласып тұрсыз? Саламатсыз ба? Турашко, Сапиев Ильдар.
Вопрос хотел задать. Можно ли ездить на авто из Армении сейчас, в настоящее время? Түсінікті. Рахмет біздің телекөрерменімізге. Орысша да айта берейін бе? Айта беріңіз орысша, себебі ресми тілде қойдым мысалы. Да, конечно, в Республике Казахстан не запрещается, никаких ограничений нет, чтобы управлять транспортным средством, которое зарегистрировано в Республике Армении. Но по нашим законам Республики Казахстан, по дорожному движению, по закону, автотранспортные средства должны быть зарегистрированы именно за владельцами, жителями, лицами, которые прописаны на постоянном месте жительства в этой стране. И поэтому, если наши граждане управляют транспортные средства, именно которые зарегистрированы за владельцами, лицами, которые проживают на постоянном месте жительства, например, в Армении, то они могут и на основании доверенности или страхового полиса ездить по Республике Казахстан. Никаких запретов нет. Енді олар қала территориясына жалпы қалай келіп жатыр? Оларды санау жұмыстарын жүргізу нақты мүмкін емес. Бірақ қандай жағдайда кіріп жатыр біздің территориямызға? Қазір уақытта енді біз автокөліктер біздің Қазақстан еліне көбіне Армения елінен келіп жатыр, және Ресей Федерациясынан келіп жатыр. Бағанағы айтып өткендей 40 мыңның үстіне Ресей Федерациясынан, 1,5 мыңның үстінде Армения Республикасынан және 38 автокөлік Қырғызстан Республикасынан келді. Біздер бұл мәліметтердің бәрін қазіргі уақытта погран қызметкерлерімен біріктесіп, солардан информация, мәлімет алып, сол арқылы біліп отырамыз. Ал олар еліміздің территориясына енген кезде жалпы сақтандырылады ма? Міндетті түрде сақтандырылады. Нақты тоқталу деп. Бұл жерге Қазақстан келгеннен кейін бұл барлық халықаралық нормаларға сәйкес әр елдің жаңағыдай аумағынан өткен кезде барлық мына қазір халықаралық тирлер болады, фуралар бар, жаңағы жүріп жатқан сол сияқты мына жеке азаматтарды міндетті түрде сақтандыру жасайды. Ол сақтандыру жаңағыдай бұл жерде тіркелген емес, біздің жаңағыдай мемлекеттік біздің жаңа автоматтандырылған базаға тіркелген болып есептелмейді. Сол себепті жаңа бізге полиция қызметіне өзіндік бір қиындықтары бар. Жаңа айтып өтті ғой, ол жөнді не қандай жағдайда қиындықтар тудырып жатқаны. Сол себепті жаңағы тіркелуі тиіс біздің жерімізге. Жақсы, түсінікті. Ал олар территориясына енген кезде сақтандырылады деп атап өттік. Ал кеден одағына қандай құжаттар рәсімделеді? Жалпы қандай талаптар бар? Енді жалпы кедендік рәсімдеуге келетін болсақ, Ресей және Беларусия елдерінен келетін автокөліктерге ешқандай кедендік бақылау жүргізілмейді, ешқандай мемлекеттік кірістер органдарының атынан ешқандай шектеулер жоқ. Қайрат Мырза, бізбен бірге байланысқа шыққан тағы да телекөрерменіміз бар екен. Тікелей эфирде сауалға кезек берейік, одан кейін біз хабар жалғастыратын боламыз. Алло, саламатсыз ба, армысыз? Сіз тікелей эфирдесіз, сауалыңызды жолдап отырсаңыз. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Сапко Сергей Викторович, я из города Уральск, хотел бы задать вопрос, можно ли привезти авто из Армении и как его зарегистрировать на территории Республики Казахстан? Жақсы, рахмет сауалыңызға. Спасибо за вопрос. Да, сейчас никаких запретов нету, чтобы привезти нашим гражданам из Республики Армении автотранспортные средства. Но, однако, до этого я уже говорил, еще раз повторюсь, что транспортные средства должны быть зарегистрированы именно лицам, которые проживают на постоянном месте жительства. Это на основании закона о дорожном движении от 17 апреля 2014 года. Поэтому, если вы пригнали автомашину, и она зарегистрирована за гражданами Республики Армении, например, или Киргизии, вы можете управлять на основании страхового полиса или доверенности. Жақсы, түсінікті. Сауал жолдаған телекөрерменге алғысымыз шексіз. Қымбат телекөрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Сауалдарыңыз болатын болса, байланыс телефондарына хабарласыңыздар. Жалғастырайық. Енді жаңа айтып өттім, Ресей және Беларусия елінен келетін автокөліктерге ешқандай кедендік бақылау жүргізілмейді. Ал енді Армения және Қырғыз елінен әкелінетін автокөліктер болса, оларға Евразиялық экономикалық одаққа кірген кезде өтпелі кезең бекітілген. Мысалы, Армения елін алатын болсақ, 2014 жылғы 10 қазаннан кейін 2020 жылдың 1 қаңтарына дейін Армения елінде автокөліктер кедендік тазартылудан өткізілген жағдай болса, ол автокөліктер
жеңілдетілген тәртіппен ресімделген кезде ол автокөліктер тек Армения аумағында жүргізіледі. Егер де ол автокөліктерді Қазақстан Республикасына алып келген жағдайда, ол кезде мына Қазақстан Республикасында пайдаланатын бірыңғай кедендік тарифтің кедендік төлемдердің айырмашылығын төлеу керек. Осы бағытта WhatsApp әлеуметтік желісіне сауал келіп түсіп жатыр. Армениядан келген машинаны тіркеу үшін қанша кедендік баж төлеуге тура келеді? Жаңа, егер де автокөлік Армения елінде 2014 жылдың 10 қазанына дейін ресімделсе, онда ол автокөліктерге ешқандай кедендік бақылау және ешқандай кедендік төлемдер төлеу қажет емес. Егер де 2014-тің 10 қазаннан кейін Армения елінде автокөліктер ресімделген жағдайда 2020 жылдың 1 қазанына дейін онда әр автокөліктің өз жаңағы төлейтін кедендік төлемдері бар. Ол біріншіден автокөліктің қозғалтыс көлеміне байланысты. Одан кейін егер де автокөліктердің шығарылған жылы 3 жылға дейін болса, сонымен қатар автокөліктің құнына да байланысты болады. Нақты бұл ақпаратты алу үшін мемлекеттік кірістер департаментіне жолуға болады. 584-25 және 584-42 телефондарына қоңырау соғып, біздің азаматтарға хабарласуға болады. Шетелден әкелінген көліктер туралы мәліметті қарсы тарап беру тиіс пе? На мемлекеттік кірістер органдарынан жаңа шектеулер жоқ ешқандай. Жаңа тек осы Армения және қырғыз елдерінен басқа. Жақсы, рахмет. Бізбен байланысқа шыққан тағы да бір телекөрерменіміз бар екен. Сұрағына кезек берейік. Алло, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Сауалыңызға кезек берейік. Қайдан хабарласып тұрсыз? Алло, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Мен қала тұрғыны, Бекес елді деген азамат болам. Аха, сауалыңызға кезек берейік. Осы орын қаласынан хабарласып тұрмын. Рахмет. Мен жаңа бүгін үкіметіміздің кеңейтілген президенттің қатысуымен мәжілісі болды, білесіздер ғой. Сонда президент нақты айтты. Барлық қырғыздың көліктерінің бәрі заңды түрде рәсім беру керек деді. Мен соны қолдаймын және барлық облыс тұрғындарына айтамын. Жаңа мынау майы қызметкерлердің айтуы бойынша соның ішінде Армениядан келген мәжілісі тап ондай көп емес қой. Сондықтан барын заңдастырып ешқандай ажырата көрсетін ештеңесі жоқ. Ол бауыржан атамыз айтқан тәртіпке бағынған ол құрылмайды дейді. Тәртіпке бағынып бәріміз заңды түрде рәсімдеуіміз керек. Соны облыс тұрғындары соған шақырады. Жақсы, рахмет. Біздің телекөрерменіміз өзінің бүгінгі президенттің қатысуымен өткен жаңағы заңнамаға сай келмейтін шетелдік көліктерді елге кіргізбеу тапсырған болатын, осы туралы пікірін білдіріп жатыр. Алғысым шексіз. Хабарласып тұрыңыз дейміз өзге де сауалдарға қатысты. Ал енді салық төлеу жайы қалай? Енді бұл автокөліктер бойынша салық төлеу. Оларды біз білеміз, яғни шетел мемлекетінен келгеннен кейін салық төлемейді олар. Салықтарын қазір күнге төлемейді, олар тек алдағы уақытта тіркеуден өтсе мемлекеттік, сол кезден бастап салықтары ол әр автокөліктің жеке-жеке қарау керек, себебі оның қозғалтыш көлемдеріне сәйкес салықтар есептелінеді бұл жерде. Жақсы, олар енді ел аумағында ешқандай пайда келтіріп отырған жоқ, сондықтан да барлығын шақырамыз енді автокөліктерін заңдастыруға. Себебі енді қалған азаматтарымызды да былай осы мемлекеттік нөмірлерді алып тіркеліп енді заңға сәйкес жүріп салықтарын уақытылы төлеп жатыр. Осыған байланысты сондай салықтарын енді уақытылы төлеу керек. Жақсы, түсінікті. WhatsApp әлеуметтік желісіне тағы да бірнеше сауал келіп түскен екен. Арнайы төлемдер үшін жеңілдіктер қарастырылған ба? Егер көлік иесі мүгедек болса, оған жеңілдік бар ма дейді. Бірінші сауал. Әрине, бұл жерде салық кодексінде барлығы айқын жазылған. Бұл әр жеңілдік алатын тұлғалардың өздерінің категорияна сәйкес беріледі. Яғни мына Ұлы Отан соғысының ардагерлері, мүгедектер, алтын алқа, күміс алқаның иегерлері мысалы. Осындай категориялары бар азаматтарымыз жеңілдік ала алады. Тек қана бұл жерде бір шарт бар, талап қойылып отыр, яғни автокөліктерінің қозғалтыш көлемі 4800 сантиметрден аспау керек. Яғни 4-тен аспау керек қозғалтыш көлемдерінің мөлшері. Жақсы, түсінікті. Бізбен байланысқа шыққан тағы да бір телекөрерменіміз бар екен. Сауалға кезек берейік. Алло, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Өзіңізді таныстырып өтсеңіз, кейін сауалға кезек берейік.
Алло, добрый вечер. Добрый вечер. Что нужно дать разрешение на регистрацию авто, потому что во время Российской Федерации, находясь в таможенном союзе, вот на Дальнем Востоке, дали зарегистрировать японские машины даже с правым рулем. Почему вас оставили не сделали? Без таможенных пошлин не сделали. Жақсы түсінікті. Өздеріңізге қатысты сауал секілді. Жауап берейік. Енді я бы хотел, да, спасибо за вопрос, конечно, да. Во-первых, у нас 17 и 18 января текущего года в здании Нур-Отан проводился прием на дорогах. Вот на этом акции «Прием на дорогах» мы разъясняли нашим гражданам о том, что в данный момент никаких ограничений на каких-то действий там, именно на транспортные средства, зарегистрированные в Армении или там, в Киргизии, в России, нет. И никого сейчас в данный момент не собирается привлекать к административной ответственности или загонять на штрафные стоянки. Да, сейчас в данный момент вот где в акции мы принимали граждан, и они нам говорили свои мнения, где можно, да, помогать нашим населением, там тому подобные вопросы были. Да, мы вот эти вопросы все собрали, сейчас в данный момент эти вопросы рассматриваются. Да, я думаю, что будет положительный ответ. Жақсы түсінікті. Енді 018-2011 Евротур техникалық регламентінің экологиялық стандартының қандай талаптары бар, жаңа қылмырзы? Барлығы осы мәселеге келіп тірелетін секілді. Енді 2011 жылы дөңгелекті қауіпсіздігі туралы техникалық регламент қабылданды. Ол 15 жылы күшіне енді. Сол күшіне енгеннен бері сол жерде техникалық қауіпсіздігіне нақты не берілген. Біріншіден 2007 жылдан төменгі автокөліктер енгізуге болмайды біздің Қазақстан территориясына. Ол техникалық регламенттің 018 сол экологиялық несінде нақты айтылған. Соның кейін екіншіден ол автокөліктерде экологиялық нелерге қатысты, жағдайларға қатысты құралдар орнатылған болу керек. Өздеріңіз білесіздер, 2007 жылдан төменгі автокөліктерде ондай мәселелер болған жоқ. Кейінде барып шыға бастады. Сол мәселе бойынша әзір деген біздер кезінде былтыр алдыңғы жылдары халық жинап айтып келеміз. Соған қарамай әлде кіргізіп жатыр енді. Түсінікті. Бізбен байланысқа шыққан тағы да телекөрермен бар екен. Сауалға кезек берейік. Біздің хабарымыздың да аяқталуына саналы уақыттар қалды. Хабарымызға хабарласып жатқан көрермендерде шек жоқ. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирде, сауалыңызға кезек берейік. Қысқа нұсқа қойсаңыз. Алло, саламатсыз ба? Сауалыңызға кезек берейік, өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Саламатсыз ба, сұрайын жегім. Мен Россия көлігі осы орал қаласына хабарласып тұрамын. Неге сұрайын жегім, Россия машинасына қайда қалып тіркелген автоцалонға ма үлгі үлгі барып бар? Сосын российский машинаны қазақстандық нөмірге алуға бола ма негізі? Түсінікті. Россия автокөлігіне алуға болады. Ресей автокөлігіне? Екінші сауал. Ресей. Иә, екінші сауалыңызды қайталап жіберіңізші. Рахмет сауалыңызға. Қазіргі уақытта рахмет сұрағыңызға. Қазіргі уақытта автокөліктеріңізді, егер де тіркегілеріңіз келсе, ең бірінші автокөліктеріңізді қай елде тұр, сол елден есептен шығарып, Қазақстан еліне келіп, кедендік төлемдерді төлеп, пошлин дейді ғой, соларды төлеп, солар төлегеннен кейін автоцалонға барып, автокөліктеріңізді тіркеуге болады. Жақсы түсінікті. Автокөлік құралдарын тіркеу жарнасының мөлшері қанша? Сбор за регистрацию дейді. Тіркеу алымы бұл автокөліктің шығарылған жылына сәйкес. Яғни мына екі жылға дейін болса шығарылған жылы, бұл жерден 660 теңге төлейді. Үш жылға дейін болса төлеу мөлшері 390 мың теңге көлемінде, және де мына үш жылдан жоғары шығарылған автокөліктердің төлем тіркеу алымдарының мөлшері 1 300 000 теңге отыр осы күнге салық кодексіне сәйкес.
Болын барлығына 553 бапта 4-ші тармағында көрсетілген. Осыдан барлық мәліметті алып танысуға болады. Тағы да WhatsApp желісіне сұрақ келіп жатыр. Саламатсыздар ма? Ресейде тіркелген машинаны бір жыл айдап, 30 күнге Ресейде қалдыруатыны туралы ақпарат рас па дейді? Да, біздің заңымызға сәйкес, Ресей елінен келген автокөліктер, олар мына біздің Қазақстан еліне келгеннен кейін, біздің азаматтар оларды сенімхат арқылы жүргізеді. Олар бір жылдың ішінде автокөлікті осы біздің елімізде, біздің облысымызда айдап жүрге болады. Бір жылдан кейін, уақыты біткеннен кейін, Қазақ Республикасының шекарасынан шығып, тіркелген елге барып, сол жақта техникалық қадағалаудан өтіп, өзінің төлемдерін төлеп, бір айдан кейін қайтып көруге болады. Жақсы, тағы да сауал. Менің машинам ресейдікі, Қазақстанға келгені 2 жыл болды. Енді машинамды қалай рәсімдеймін? Қанша ақшаға шығуы мүмкін? Ресейлік десятка, көлігім 2000-ші жылғы дейді. Біріншіден тіркемесен бұрын бұл азаматтар деген өзің автокөлігін жаңа Евро 4 деп атыр қой, экологиялық класса, соны айқында көрек. Егер де сол кезде Евро 4-ке кіретін болса... Экологиялық 4-ке жатпайтын сияқты, қай жыл дедіңіз? 2004 деді. 2004 жатпайды ғой. 2007-тен төмен ол. Сондықтан да бізден мына регламент бойынша, мына біздің осы Қазақстанда кіргізуге ол машинаны болмайды. Түсінікті. Тағы да сауал. Оң жағы рөлді Қазақстан қылып жасауға болады ма? 2001 жылғы 3 куб мысалы қанша болады дейді? 3 куб. Енді менің білімімше, оң жағындағы рөлді автокөлік жүргізушілерін енді Қазақстан Республикасында тіркеу жатпайды деген заң бар. Жалпы енді бұлай басқа автокөліктерді тіркейтін болса, үш қозғалтыш көлемі болса, бұнда деген 1 300 000 теңгеге шығады бұл. Жақсы түсінікті. Тағы да сауал WhatsApp әлеуметтік желісінде. Евростандарт 4 стандартына жатпайтын көліктерге не істеуге болады, олар рәсімделмей ме дейді? Егер де ол автокөліктер біздің Қазақстан Республикасының стандартына жатпайтын болса, соның ішінде, егер де автокөліктер банаға айтып өтілгенде Ресей елінің азаматтарының атында тіркеліп, біздің елдің азаматтары оны сенімхатпен сақтандыру полисімен айдап жүретін болса, банаға айтып өткенде, бір жыл ішінде айдап жүріп, одан шығып, банаға айтқанда техникалық қадағалаудан бәрін өтіп, төлемдерін төлеп, содан кейін қайтып кіріп, айдап жүре беруіне болады. Техникалық куәліктен басқа қандай құжаттар қажет дейді Дәурен есімді біздің телекөрермен, қандай да бір анықтамалар үшін кері Арменияға баруға керек бола ма дейді? Енді автокөлікті есептен шығару үшін менің ойымша ол заң енді әлердің заңының өзі әртүрлі ғой. Сондықтан да біздің заң бойынша автокөлікті бірінші есептен шығарып, одан келгеннен кейін банағы атап өткенде өзінің удостоверение личностиміз ғой, өзінің құжаты болу керек. Өзінің анықтайтын. Одан кейін сол елден келген автокөліктің құжаттары болу керек, сатып алу құжаттары болу керек, және те келгесі кедендік төлемдерді төлеп, содан кейін қоюға болады. Бізмен байланыс қашқан тағы да телекөрерменіміз бар екен, сауалға кезек берейік. Алло, саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Алло, саламатсыз. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз, таныстырып отырып, сауалыңызға кезек берейік. Мен атым Қайырбек, мен дейтін сұрағым мынандай. Кейбір 2013 жылдары Россиядан Қазақстанға кіргенде... Жалғастырыңыз сауалыңызды, біз сізді тыңдап тұрмыз. Қазақстанға кіргенде бір жылдан кейін Қазақстанға учетқа қойды ғой. Содан кейін енді халық ойлап қалды ғой бәрі дейтін не деп. Солай қоятын жағдай ешқандай ескерту шараларын жүргізген жоқ. Енді қазір осылай заң шығарып отыр, неге ол? Жақсы түсінікті. Рахмет сұрағыңызға. Рахмет сауалыңызға. Банаға мен айтып өткенде, мұна ең бірінші біздер осы өзіміздің бүгінгі отырысымыз бастаған кезде, Айнұр ханым өзі айтып өткен 2018 жылы, 29-шы
қыркүйекте да осы жерде осындай отырыс болып, сол кезде полиция қызметкерлері, кеден қызметкерлері осы автокөліктерді кіргізген кезде қандай жағдайда кіргізу керек деп түсініктеме жұмыстарын жүргізген. Бұған дейін де біздің полиция департаменті жағынан бұқаралық ақпараттарға шығып, да, бұл біздің заң, жол қозғалысы заңы. Екі бана айтып отқандай 17 сәуір 2014 жылы шықты. Сол жылдан бастап біздер сол бұқаралық ақпараттарға әртүрлі ақпараттар беріп отырды. Көзі әрдайым жүріп отырды. Ол заң да әрбір адамға қол жетірді, әр уақытта интернет жүйелеріне қарауға болатын еді. Жақсы, түсінікті. Үкімет қаңтар айының ортасында олар көліктерін Қазақстанға тіркеу қажет екен, тіркелмеген жағдайда айыппұл салынатынын ескерткен болатын. Осы орайда қандай жаңалықтар болуы мүмкін? Жалпы тіркелмеген көліктерге қатысты қандай мәселе туындауы мүмкін? Енді тұрғындардың көкейінде жүрген көкейтесті мәселенің бірі осы ғой. Осы бағытта тұрғындар жаңағы. Бана мен өзімнің бір сөзімде айтып өткем, қазіргі уақытта біздер ана 17-18 қаңтар айларында қабылдау актісі өткен кезде. Жақсы, түсінікті. Қазір біз жалғастырамыз. Бізбен бірге шыққан, бізге байланысқа шыққан телекөрермен бар екен. Саламатсыз ба, тікелей эфирде сауалға кезек берейік. Алло, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Сауалға кезек берейік, аха. Сіз тікелей эфирдесіз. Российский номер машиналарды қай жылдан бастап тіркейді екен? Жақсы, түсінікті. Рахмет сауалыңызға. Манағы біз айтқандай, біздің әріптесіміз айтып өтті ғой осы жаңа, егер де автокөліктер біздің Қазақстан Республикасының стандартына жататын болса, кіретін болса, сол жылдағы автокөліктер тіркеуге алынады. Айта кететін жағдай 4 дейді ғой, соған келетін болса автокөліктің жағдайы, сол кезде тіркеуге алынады. Евро 4-ке егер автокөліктің жағдайы келмейтін болса, бұл жерде біздің Қазақстанда кіргізуге құқылы емес. Жалғастырайық. Сол 17-18 қаңтарда біздер атап өткендей жолда қабылдау акциясын өткіздік. Сол кезде біздер халыққа, біздің осы Батыс Қазақстан облысының өңіріндегі азаматтарға, автокөлік жүргізушілеріне жеткізгенбіз. Қазіргі уақытта тағы да қайталап өтем, ешқандай да біздің жағымыздан біреулерді жазалап, хаттама толтырып, иә, тұраққа тұрғызатын біздің ойымыз ондай жоқ. Сондықтан да автокөліктерін жүргізіп жүре беруге болады. Тек қана басқа әкімшілік құқық бұзбаса болды. Түсінікті. Енді жалпы бүгінгі президенттің қатысуымен өткен кеңейтілген отырыстан түсінгеніміз, 1 қаңтардан бастап ел территориясына енді шетелдік автокөліктер кіргізілмейді. Енді тұрғындардың көкейінде жүрген сауал, мен тіркей алмай қалдым, үлгер алмай қалдым мысалы, оларға қандай қауіп төнуі мүмкін? Бір-бір сөзбен хабарды қорытындылай өтейік. Тағы да айтып өтеміз, бағанағыдай біздер осы бізбен бана түсініктеме жұмыстарын жүргізгенде, осы біздің елдің азаматтарынан біздер қандай сұрақтары бар, қандай кімде туындап жүрген сұрақтары бар, осы автокөліктерді тіркеуге алу туралы, сол сұрақтардың бәрін қазір жинақтап қаралуда соның бәрі. Жақсы, Мұратбек мырза, қорытынды айқын бар. Жақсы. Мен түсінікті осы эфирді пайдаландық. Біздің көптеген осы Жанболат Жасқайратұлы айтты ғой, бізде осы қаңтар айында департамент полициясымен көптеген түсіндірме жұмыстар жүргізгенбіз. Соның ішінде көптеген сұрақтардың, көп сұрақ бізге түсті. Соның ішінде біздің азаматтарымыз сұрақтарын бас сұрақ, біз кеден одағында емеспіз ба, Евразиялық экономикалық одақтан біз Армениядан әкелгенде неге біз кедендік баждардың айырмашылығын төлейміз деген сондай сұрақтар болды. Сол сұраққа жаңағыдай айтқым келеді. Армения елімен және қырғыз елі Евразиялық экономикалық одаққа Қазақстан, Ресей және Беларусь елдерінен кейін кірілді 14 жылы. Сол кезде олар мына келісімшарттың нормаларына сәйкес өздеріне сондай жеңілдетілген тәртіппен 20 жылға дейін автокөліктерді ресімдеуге сондай шарт сондай белгіленген. Енді мына автокөліктер сол Армения елінен, жаңа қырғыз елінен басқа елдерге шығарылған жағдайда кедендік төлемдердің айырмашылығы төленуі керек. Сол себепті жаңағыдай түсінікті. Яғни тіркеу мүмкін ғой.
төлеген жағдайда мүмкін. Рахмет. Қымбатты студия қонақтары, алтын уақыттарыңызды бөліп, біздің студиямызға келіп, аталмыш мәселеге қатысты ақпарат бергендеріңізге тағы алғысым шексіз. Біздің хабарымызға берілген уақыт осымен аяқтала келді. Қымбатты телекөрермендер, WhatsApp әлеуметтік желісіне келген сауалдарды сала мамандарына біз жолдайтын боламыз. Мамандар сіздердің сауалдарыңызға жауап береді. Эфирде амандықпен жүздескенше.